Атыраудың аспаны бүгін түнеріп тұр. Қалаға қараша айының басы мамыражай кейіпте келгенімен бүгінгі күздің табиғаты өз болмысына тартып тұрған секілді. Соңғы апталықта жайылып пен соғып тұрған самал желдің беті бүгін суық ызғарға айналды. Бәлкім күрең күзде мынау көпшіліктің көңілімен санасып көңіреніп тұрғаны шығар. Себебі қайғыдан қабырғасы қайысқан қараның қақ ортасынан бөлініп жыраққа жол тартқан жанның жоқтығын жаратқан да мына табиғатымен танытып тұрғандай. Бүгін туған қаламыздың, Қалабегі облысының мәдени саяси өмірінде ерекше күн. Өйткені қаламыздың 350 жылдық қорқалы қойы алдында облыстық телевидение бүгін дүниеге келіп отыр. Таспада қалған тарихи сәттің жаңғырығындай бұл бейненің жазылған уақыты 1990 жыл қыркүйек айының 23-ші. Айтулы дата Атыраудың ақпарат айдынындағы алғашқы төл арнаның тұсау кесілген күн еді. Сол іргесі енді қаланған жас арнаның бейне камерасына алғаш жазылған кадрде сөйлеп тұрған арынды азамат Айтқали Құмарғалиұлы Нұрғалиев. Бүгіннен бастап біз өзіміздің көрсетілімдерімізді тұрақты сіздердің назарыңызға ұсынатын боламыз. Қызылғымнан қар орман өсіргендей ерлігіне сай салмақты сөздерінен болашаққа деген бағдары бөлек мақсат айқын екендігін аңғартып ақ тұрғандай. Уақыт шіркіннің қатал заңдылығы қартсың ба қаршадай баласың ба қарамайды. Кірпік қаққанша тарихи сәттің орнын алғанына биыл тура 33 жыл толды. Айтағанның өз қолымен телеарнаны ашқан сәтінде болғандардың жартысына жуығы бүгін қоңыр күздің ызғарында қайта жиналды. Бұл жолғы жиылысқа себеп болған қуаныштың лебі емес, керісінше қайғының шырмауы. Себебі Атырау журналистикасының жампозы, ақпарат саласының абызы хәм аңыз адамы Айтқали Құмарғалиұлы бұл фәниден бақиғаттанды. Өзі шыңнан сүрең жол салып, белін бекіткен арнаның бүгінгі таспасына ақырғы қоштасу сәті жазылып жатыр. Табанның ізі қалған ақпарат ауласында Айтағанның ақырғы сапарға аттануы соңынан еріп, ұстаз тұтқан ізбасарлар үшін ауыр соққа. Оларға бұл азал сәт көктіреген қалың қарағай ағаш қақырап қағайырылғандай, тасқыны тосқауыл көрмеген өр өзен арнасына толмай қалғандай сезіледі. Ұлтым деген, жұртым деген атпал адамгершілікті тұлғалардың тобында аты алға озған Айтқали Құмарғалиұлы есімі де облыс тұрғындары арасында ерекше құрметке ие болды. Атыраулықтар облыстық телеарна мен радионың негізін қалаушы Айтқали деп айдар таққан білікті ұйымдастырушы, ақпарат пен мәдениет саласында жұртшылық сүйсінген жаңашыл істердің басында жүрді. Облыстық телеарнаны құрды деп айту ауызға жеңіл болғанымен, сол заманда іс жүзіне келгенде наратанның жүгіндей ауыр жұмыс еді. Себебі өңірдің экономикасы тұралап, бюджеттің бүйірі шығып жатқан уақытта бұндай көз жұмба батылдыққа баруға екінің бірі егіздің сыңарының аузы батпас еді. Ол сонысымен мына қалың бұқараның көкейінде алып адамдай сақталып қалады. Айтекең ең алдымен журналист еді. Қаламы жүйрік еді. Артық сөзі болмайтын негізгі мақсатын дәл жеткізетін қаламгер болатын. Одан кейін екінші үлкен азамат еді. Ол ылғи да біреулерге жақсылық жасасам екен, маңдайынан сипап арқасынан қақсам екен деп тұратын. Талай телі де болды, тентек те болды, алдына келгенде оның секіруі емес, оның айтқанын түсініп бекінуге келетін. Журналистикадағы жанұясындай болған телеарнаға әркез табыс тілеп, жетістігіне марқайып жүретін жанның Атырау арнасы десе айтар бөлек еді. Себебі ашылған сәттен бастап бұғанасы бекігенге дейін өзі басшылық еткен бұл ыстық орта өзегін жарып шыққан перзентіндей болды.
өмір кездесумен қоштасу. Ғұмыр таспаның жазылмаған заңдылығы сондай. Сол ғұмыр жолдың сан тарау соқпақтарына шыдас беріп, шытнамай керісінше шырға түскен Айтқали Нұрғалиевтің төккен тері кешкен тайғақ тар жолы телернаның бүгінгі терең тынысының бастауы болатын. Құрдастары Айтекенді біздің ауыз дейтін еді. Шындығында Айтекен ақылым ол ауыз еді. Ол ылғи да біреулерді құрту үшін емес, соларды жаңағы айтқан қолдығынан демеп жолға салу үшін жүретін. Шын мәнінде ұйымдастырушы басшы болатын. Ол ұзақ сапарларға кеткенде сол командировкадан оралғанда ең бірінші әуежайдан үйіне емес жұмысқа келетін. Жұмысқа келіп жіберіп алғы қосшыларын басшыларын шақырып алып қалайсыңдар, жағдайларың қалай деп содан кейін ғана ол үйіне бет алатын. Ол енді бұлай іс сапардан арып ашып келіп сүйікті жұмысына алдымен ат басын бұра алмайды. Себебі ол келместің кемесіне мініп соңғы сапарға аттанды. Алайда ғалымның хат өлмейді. Артында қалдырған өлшеусіз мұрасы, тәрбиесі мен тәлімін меңгерген ізбасарларының жетістігі өлімнен кейінгі өмірінде жалғаса бермек. Екінші ғұмыры басталған Айтқали Құмарғалиұлының атын өшірмей, кейінгі ұрпаққа жеткізу ізінен ергендердің шәкірттік парызы. Құрметті ағайын, баршамыз бұл өмірде мәңгілік емес екеніміз белгілі. Қазақ халқы өмірден өткен адамды пәниден бақиға өтті дейді. Пәни деген ол өтпелі кетпелі дүниеге айтылса, бақи деген ол мәңгілік мекенін айтылады. Олай болса сол мәңгілік мекенінде жаны жай тауып, Алла Тағала жанын жаннат етсін дегіміз келеді. Аға, сен қашанда арнамызға тілеулес едің. Буыны бекіп бұғанасы қатпаған баладай алғаш тәй-тәй басқан телеарнамызды жетектеп өрге сүйредің. Маздаған шоқты алау отқа айналдырған аласармас Асқар Тау ретінде біздің жадымызда шатталып қала бересің. Сен Асқар Тау болсаң, биіктігіңнің көлеңкесін саялаған шәкірттерің әр тарапта бір төбе боп қала береді. Қош бол, абыз адам, бақұл бол, аңыз адам.